Сәлем, достар! Пиндуодуода купон пайдалану әдісін үйретемін және қалай пайдалану керек, қалай оплата жасау керек екенін айтып өтемін. Ол үшін жеке кабинетке кіріп, купонды басамыз. Осылай купондар шығады. Мысалға, мынаның майдың 16-сына дейін пайдалану керек. Сарыны басамыз, осы түрін. Мысалға, отзывтарына кіріп көрсек, отзывтары да жақсы, лайк басылған. Және качествосын білу үшін астында осылай футболка, шортилардың түрін, түсін көрсетеді. Анықтап, қарап шығамыз. Оплата жасау үшін, мысалға, 23 де 9 юан деп тұр. Сол цвет таңдайық. Көп алынған, осындай от белгісі қойылғанын басамыз. И 120-размер, мысалға, 37 де 9 юан, негізгі бағасы 39 да 9 юан. Бізге 2% скидка беріп тұр. Осылай алты сандық кодымызды жазып, оплата жасай береміз.